Ал тың жобалардың бірі президенттік қадырлық резерв аясында білімді жасты түрлі салаға тарту жалғасып жатыр. Жыл басында оған 13 мыңдай жас өтініш берсе, алтауы Қазпошта акционерлік қоғамына жұмысқа орналастырылды. Кейбірі аймақтық штабтарға жіберілген. Өзгелері Қазпоштаның бас мекемесінде еңбек етеді. Тілектес Адамбеков жоғары оқу орнын Қытайда бітіріп, ақшта IT саласында біршама тәжірибе жинаған. Елге оралған соң мемлекеттік қызметке орналасты. Ал жастар кадрлық резервіне іріктелгеннен кейін оған басшылық қызмет ұсынылып отыр. Қазіргі таңда үлкен тенденция отқан цифровый банкинг, оны дигитал банкинг дейді, цифрлық банк. Ол өкініш көремінің қазіргі банкқа қарағанда кішкене ерекшелігі бар. Клиенттермен жұмыс істеу, солардың идентификациясын жүргізу, база данных дейді, соның цифрлық Қазақстан жобасына өзгерістер енгізу басталды.